Саламатсыздар ма оқушылар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз орнында бұрылу, бір қатардан екі қатарлы және керісінше сапқа тұрғызу. Сабақтың мақсаты оқушыларды орнында бұрылу тәсілдерімен, бір қатардан екі қатарлы және керісінше сапқа тұрғызу ерекшеліктерімен таныстыру, тәжірибелік дағдыларын дамыту, тәртіпке тәрбиелеу. Бір орнында бұрылуды орындау қалай және қандай пәрмендермен орындалуын, бір қатардан екі қатарлы және керісінше сапқа тұрғызу ретін оқушы білуі тиіс. Бір орнында тұрып бұрылуларды орындауды, бөлімшеде бір қатардан екі қатарға және керісінше сапталуды үйрену қажет. Құрметті оқушылар, жаттығуды бастамас бұрын взвод командирі бөлімшені сапқа тұрғызады. Сапқа тұр, еркін тұр, жинақтал, дзел, тік тұр пәрмендері орындалған соң, бір орында бұрылу амалдарын жаттықтыруға кіріседі. Яғни, оңға, жартылы айналым оңға, солға, жартылы айналым солға, артқа бұрыл, толық айналым. Орында тұрғандағы бұрылыстар. Оңға! Солға! Артқа бұрыл! Пәрмендер бойынша орындалады. Артқа және солға бұрылу сол жаққа қарай, сол өкшемен және оң аяқтың күшімен жүргізіледі. Оңға! Оңға бұрылу оң қол жаққа қарай, оң өкшемен және сол аяқтың күшімен жүргізіледі. Бұрылыстар екі тәсілде орындалады. Бірінші тәсіл дененің тік қалпын сақтай отырып және тізелерді бүкпей бұрылып алдыңғы тұрған аяққа дененің салмағын салу керек. Екінші тәсіл қысқа жол арқылы екінші аяқты тез арада қою керек. Бір орында бұрылуды орындағанда жиі жіберілетін қателіктер. Ол алдын ала берілетін пәрмен бойынша асығыс бұрылу. Аяқтың дізеде бүгілуі. Бұрылу кезінде қолды сілтеу. Басты төмен түсіру немесе ішті алға шығару. Дене корпусының артқа ауытқуы. Өкшемен емес толық табанмен бұрылу. Артқа бұрылу кезінде толық бұрылмау. Екінші аяқты қосқанда алысқа сілтеу және дене корпусының тербелуі. Тәсілдерді орнында жаттықтырып болған соң, командир бөлімшені бір қатардан екі қатарлы және керісінше сапқа тұрғызуға кіріседі. Тақырыпқа байланысты сіздерге видеоматериал ұсынамын. Бөлімшенің жазылма сабы бір қатарлы немесе екі қатарлы болуы мүмкін. Бөлімшені бір қатарлы, екі қатарлы сапқа тұрғызу. Бөлімше бір қатарға сапта. Пәрмені бойынша жүргізіледі. Саптың тұрысты қабылдап және пәрмен беріп, бөлімшенің командирі сапқа тұрудың маңдай шебіне қарама қарсы тұрады. Бөлімше штатқа сәйкес командирден солға қарай сапқа тұрады. Сапқа тұру басталғанда бөлімшенің командирі саптан шығады және бөлімшенің сапқа тұруын қадағалайды. 4 және одан да аз адамнан тұратын бөлімше әр қашанда бір қатарға тұрады. Дүзел пәрмені бойынша оң жақ қапталда тұрғаннан басқаның бәрі бастарын оңға қарай бұрады. Оң құлақ сол құлақтарын жоғары, иекті сәл көтереді. Және әрбір жауынгер өзін бірінші деп санай отырып, төртінші адамның кеудесін көретіндей ретте түзеледі. Солға түзел. Солға түзел пәрмені бойынша сол жақ шеттегіден басқаның барлығы бастарын солға бұрады. Түзелу аяқталған соң пәрмені беріледі. Бұл кезде әскери қызметшілердің барлығы бастарын жылдам тік ұстайды. Бөлімше, бірінші және екіншіге санау. Пәрмені бойынша бірінші және екінші болып санау жүргізіледі. Осы пәрмен бойынша оң жақ қапталдан бастап әрбір әскери қызметші кезек бойынша жылдам оның сол жағында тұрған әскери қызметшіге қарай басын бұрып, өзінің нөмірін айтады және басын тез тік ұстайды. Сол жақ қапталдағы басын бұрмайды. Бөлімшенің өз орнында бір қатардан екі қатарға қайтадан сапқа тұруы. Бөлімше екі қатарға сапқа тұр. Пәрмені бойынша жүргізіледі. Орындалатын пәрмен бойынша екінші нөмірлер сол аяқтан бастап, оң аяғын қоймастан бірінші нөмірдің ту сыртында тұру үшін оңға бір адым жасайды және сол аяғын қояды. Бөлімшенің өз орнында екі қатарлы тығыз саптан бір қатарлы сапқа тұру үшін бөлімше алдын ала бір адымға сиреңкірейді. Содан кейін бөлімше бір қатарға сапқа тұр. Пәрмені беріледі. Орындалатын пәрмен бойынша екінші нөмірлер сол аяғымен солға қарай бір адым жасап, оң аяғын қоймастан алға бір адым жасайды және сол аяғын қойып біріншілердің сызығына шығады. Взвод назарына тапсырма бұйырамын. Орында бұрылу қанша тәсілмен орындалады? Тәсілдерді атап өтіңіздер. Орында бұрылуды орындағанда жиі жіберілетін қателіктерді атаңыздар.
бөлімшені бір қатардан екі қатарлы сапқа тұрғызу үшін қандай пәрмен және реті орындалады? Бөлімшені екі қатардан бір қатарлы сапқа тұрғызу үшін қандай пәрмен және реті орындалады? Осы сұрақтарға жауап беріп, үй тапсырмасын орындаңыздар. Осымен біздің сауалымыз аяқталды. Сау болыңыздар.